мен маймылдың түрі бар, әдемі тауықпын, ә? Көзіме қарамаған өзіме де обал жоқ. Әйтеуір аманмын. Рас айтам. Ханзада оңтүстік арал. Сүйіктім менің. Саған шыққан тегім туралы айтуым керек. Тыңдап тұрмын. Идона! Не оқып отырсың, мәртебелі? Дат елінің ертегісін. Ронард патша, кешіріңіз, түсінбей тұрмын. Бұл атам ғой. Эрендел әскерін түгел алып барамыз. Бірақ күдік тудыратында ештеңе болған жоқ қой. Норсолдыра халқы сиқыр қолданады. Демек оларға сенуге болмайды. Ата, бұның не? Сиқыр жай адамның өзін тым күшті, тым сенімдетеді. Сондықтан олар патша әмірін елемейді, бағынбайды. Адамның ойын бұзатын сиқыр емес. Бұл тек үрей. Ал үрейге сенуге болмайды. Тоған салсақ, жерінің құты кетеді де, менен көмек сұрауға мәжбүр болады. Олар тойлауға келеді. Сол кезде олардың нақты саны мен күшін білеміз. Құрметтеріңіз қандай болса, сыйымыз сондай. Көршілер, достар. Ронард патша тоған орманға кесірін тигізуде. Ол суды молайтпайды және солтүстікті бөліп тастады. Бұл мәселені қазір талқыламай-ақ қояйық. Фьордта кездесіп, шай ішіп, сол жерде шешейік.